екен. Біз сіздермен қайта өрлеу дәуірі, яғни ренессанс туралы сөз қозғайтын боламыз. 15 ғасырдың екінші жартысынан өмірге келген қайта өрлеу мәдениетінің отаны болған Италия. Қайта өркендеу французша ренессанс. 15 ғасырдың аяғы мен 16 ғасырда Флоренция қаласы қайта өркендеу дәуірінің орталығы болды. Флоренция қаласында өмір сүрген ақын Данте құдіретті комедия еңбегін жазды. Енді біз осы ренессанстың белгілі тұлғаларымен таныс болайық. Алдымен еске түсетініміз бізде Микеланджело. Микеланджело бізде архитектор, ақын және итальян мүсіншісі. Микеланджело бізде Флоренцияның азаттық жолында күреске қатысқан. Еңбектері Христосты жоқтау, Моисей, көтеріліске шыққан құл, хал үстіндегі құл, аяусыз жаза. Микеланджело бізде Римдегі вақ мүсінін жасаған. Келесі ғалым бізде Галилео Галилей. Ол 1609 жылы күн және басқа да планеталарға телескоп арқылы бақылау жасаған. Өкінішкері 1633 жылы 70 жасында шіркеу сотында жазаға тартылды. Рафаэль Санти жас шағында Флоренцияда жұмыс істеген. Оның Сикст Мадоннасы деген атақты картинасы бар. Томас Мор ағылшынның гуманист жазушысы. 1516 жылы мемлекетті жақсы ұйымдастыру және жаңа утопия туралы алтын кітап жарық көрді. Ол шығармасында Томас Мор утопия аралын қой үстінде бозторғай жұмыртқалаған деп суреттейді. Томас Мордың идеясы бойынша негізі жеке меншік жоқ, яғни барлық адам тең құқылы өмір сүру керек деген ұстанымды ұстанды. Келесі тұлға бізде Томмазо Кампанелла. Ол италиялық философ, ақын, саяси қайраткер. Ол әділетті қоғам негізделген күн қаласы еңбегін жазып шыққан. Мигель де Сервантес, Испанияның гуманист жазушысы, 1571 жылы Түркияға қарсы соғысқа қатысқан. 5 жыл Алжирде тұтқында болған. Оның әйгілі шығармасы барлығымызға мәлім 1605 жылы жазылған Дон Кихот шығармасы. Келесі тұлға бізде Уильям Шекспир. Ол ағылшын жазушысы, Лондондағы Глобус театрына басшылық жасаған, 37 пьеса жазған. Шығармалары Гамлет, Отелло, Король Лир, Ромео мен Джульетта. Ал енді ғылыми білімдердің дамуына көз жүгіртер болсақ, бізде ең алдымен Николай Коперник есімізге түседі. Николай Коперник Польшаның ұлы ғалымы. 1507 жылы жер және басқа планеталардың күнді айналып жүретінін ғылыми тұрғыда дәлелдеді. 1543 жылы жарық көрген еңбегі аспан денелерінің айналысы туралы деген еңбек жазған.